Мы вышли на улицу сейчас. Біраздан кейін мына формадарын шешесіңдер. Қазірден бастап қалаға қашырыңдар. Қытайдың сақшылары, шіріген отан уже болды. Ол жақта қамымыз қазақ деп тұрады. Осылай тұрады сіздер ұшап. Бірақ қамының қазақ екен дәлелдеді. Ассалаумағалейкум, қалың қазақ. Бүгін міне мұрагер бауырымыз бен қастер бауырымыздың соты өтті. Сот халықаралық деңгейде Қазақстан деңгейінде өтті. Сотта үлкен нәрселер айтылды. Қазақтың үлкен мықты білікті адвокаты Ақатуа Ләззат ханым өте керемет айтты. Қазақтың сөзін айтты, адамзаттың сөзін айтты, мұсылмандықтың сөзін айтты. Біздің жан жүрегіміз езілді. Осындай адвокаттарымыз болса, құқық қорғаушыларымыз болса, еліміз, жеріміз Қазақ еш уақытта қор болмайды. Мыналардың барлығы қазақтар, мен өзімізді қазақтар. Сондықтан қазақтарды еш уақытта жаншылмау керек, табанға тапталмау керек құқықтары. Барлық сот осындай болса, Құдай қаласа жақсы болады. Сотта қазақтың қызы ғой, Алла қаласа. Ағайындар, қазақ мемлекеті болған соң қазақтың тағдыры бірінші шешілу керек, бірінші қорғалу керек. Осы менің айтарым. Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданынан Нұрқан Сұлтанбайұлы Сәменбет. Рахмет. Бір ауыз бір комментарий беріңізші. Адвокат мен халыққа Алла разы болсын сіздерге. Үлкен рахмет. Бәріне сенеміз. Қазір әділ үкім шығады деп сенеміз. Сұрау кімге келмеді? Жылап тұрып қорғаған адамды бірінші рет көрдім. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Жылап тұрып қорғаған жүрегіндегінің бәрін шығарып айту деген ол мүмкін емес еш жерде. Сіздердің қолдауларыңыз батырдың ұрпағы екен, қазақтың жерін басып жүрген өзіміздің ата бабамыздың несі ұрпақ екенін көрсетті. Мен ана бір өлеңімді айтқам, жаңағы бір қазағым түсірілсе мың қазақты басына шабамыз деп. Менің атым Бағдат Қалиқызы, мен қазақпын деген өлеңнің авторымын. Интернетті ашсаңыздар, Жан Ахмадиев менің өлеңімді айтып жүр, мен қазақпын деген тауып аласыздар. Бағдат Қалиқызы, Жан Ахмадиевтің мен қазақпын өлеңін ашып қараңыздар, менің өлеңім қазақ туралы. Сіздердің қолдауларыңыз маған үлкен қуат болды. Жәркент шекарасынан тілек деген бауырымызды босатылған міне еркіндікке. Мынау екінші ретке қазақ 30 жылдан бергі қазақ сотындағы тың өзгеріс деп айтуға болады. Аллаға мың шүкір. Осының бәрі қарайған халықтың сауатты, білімді, білікті заңгерлердің, зиялы қауымның арқасы. Ағайындар, біз қазақ деген халық бірігетін болсақ, басымызға ешқандай өзіміздің жерімізде, елімізде қарауыл төнбейді. Ешқандай қиындық болмайды. Қазақтың тағдырын қазір мынау осы ауылдың тұрғындары тамаққа шақырып жатыр. Мен айтайын дегенім, бәріміз жаяу барайықшы, халқымыз көрсін. Жаяу барайық бәріміз, ағайын. Рахмет қолдауларыңызға. Телефондарына звондап, мазасын алып, олай қидырқылық жасамаңыздар. Қазір ешкім қазақ ұлтына емес, мына жердің жұртын жасытып тастаған негізінде. Өйткені малдарын бәрі сыпырған, енді қазір мына қиымысы звондайды, басқасы звондайды, қыспақ үлкен екен бұл жаққа. Біз бұны бүкіл Қазақстанға айтамыз, жан жаққа хабарлаймыз. Ал енді бұның бәрін орнына қою керек. Ашу керек. Мына қылмыс бұл жақта жүріп жатқан, ол шыныменен солай. Зайсан, Күршім бүкіл халқын босатып тастаған. Ағайын, бұны жай қалдырмау керек. Біз ескертеміз, бұл жақтағы қиын
жұмысы бар, басқасы бар. Халыққа тиіспеңіздер. Қарап еттіңіздер. Рұқсат! Осы ағай! Қостандық! Қостандық! Ержан Тұрғынбайдың қарап ет. Сол айтпекші Ержан Тұрғынбайдың қарап ет деген несі. Бізде қарап ет деп тізімі бар. Ертеңгі күні ол жай қалмайды. Міне соған кімнің әрекеттері халыққа қарсы осы сатқын биліктің мүддесін қорғап жүргендер тіркеліп жатқан тізім бар. Міне соған тіркелгендер ертеңгі күні жай қалмайды. Оның бәрін ертең жауабы болады. Оның үстіне имамдар да келіп айтыңыз. Имамдар міндетті түрде кіреді. Қазіргі жасанды мешіттер олардың бәрі жабылу керек. Өйткені біз діни мемлекет емеспіз. Бізде анау азаматтық мемлекетпіз. Сондықтан оның барлығы жай қалмайды ағай. Көш бірлікте. Ағайындар, мен мына асқарымда қосылып тұрмын. Мына маңайда толыға міне амон дей ма, орган дей ма, не дейді? Ылғи жас жігіттер жаңағы қарабеш деген мектепке қалмайтын дүние. Сайтта Магнитский деген бар. Сонда осында кімдер фотоға түсті, кімдер кеп жүр. Бұның бәрі мына сұм жүйе шіріген отан құлайды, көп қалған жоқ. Бір көп болса біраз қалды. Халық бәрібір жеңеді. Бұл халық әділдігін бәрібір табады. Егер де жан жақтан келген Шымкент, қай жақтан келмесінде ол жігіттер бәрі біз алып келдік. Өскеменнен белсенділер бәленбай мәшімді талдап отырып алып келдік. Қазір қайтарда түгендейміз. Бір адамымыз халық қоятын болса, тура соның үйіне барамыз, органға барамыз, жатамыз, алып қайтамыз. Тегінде ойламаңдар халық барамыз деп. Осы жергілікті жердің осында келісін көрсетіп жататын болса, телефон, біздің телефон бәрі біледі. Қайтадан келеміз, сол қысым жасаған адамдарға қайта бостандық сұраймыз. Сол үшін мына органдар қиын бөдейме, полиция дейме, халыққа бұрыс қарандар. Халық жауап болған қойы болды, енді ерді кесіскенді қойы. Бірігет уақыт келді, бұл жүйе, чіріген отан, нұр отан деме, бұл енді болды. Болды, міне, оның шет жаңа сөзін көріңіз тұр, халықтың көзі ашылған. Бұрынғы қазақ жоқ, керісінше мұқтар мен қастер мен мұрагерді қамағанша осында заңсыз жүрген Қытайдарды, осы тұрғылықты жүрген міне органдар, іздеңдер Қытайдарды, қамайық. Осында қаптап жүр. Дұрыс айтасыз. Мен осы жазда келген мен. Қаптап жүр қазақ. Қытайдарды қамаңдар. Мұрагер мен қастерді қамағанша. Қытайдар кетсін қазақтан. Қытайлар қазақтан бойынша талап ету керек. Тағы да жұрт айтып жүр енді. Жұртты мен енді өзім көзім көрген жоқ. Осында сауда жасап жүрген, Қытай менен сауда жасап жүргендер көп. Іргесінде міне біраз ғана 30 шақырым жерде Қытайдан товар тасиды. Соны нәпақа тауып, сол ақшасына қызығып, өзің халқыңды улағанша осы бұқым дүние жүзі Қытайдың товарынан отказ беріп жатыр. Соны тасығанды доғарайық, халық улағанды қояйық. Баладар уже әбден аллергия, жастар уже естіп жатырмыз, жүректен кетіп жатыр. Жастарына жетпей, жап-жас жігіттер жүректен кетіп жатыр. Осының бәрі Қытайдың кесірі. Мен осы жерде қорғау саласын айтқым келеді. Негізі мен қай жерде болса да қорғау саласын айтамын. Құрметті азаматтар, сіздер қазақтың азаматтарысыздар. Қорғау саласы мына жоғарыдағы отырған ұры жемқор билік сіздерді қол шоқпар қылып отыр. Сезінесіздер ме соны? Біліңіздер. Сіздерді халықтың алдында қарабет қылып отыр. Олар заңсыз әрекеттермен, өздерінің заңсыз әрекеттерімен сіздерді қарабет қылып отыр. Халыққа қосылыңдар. Халық жағына өтіңдер, құқық қорғау саласы. Кембі комитет национальный безопасность сіз ғой негізі. Ұлттық қауіпсіздік комитеті, ұлттың қауіпсіздігін қамтамасыз етіңдер сендер. Ол Назарбаевтың, ол диктатордың мүддесін қорғамаңдар. Олар ерте қашады, ерден кетеді олар ерте. Комитет Назарбаевтың безопасности қаласыңдар. Құқық қорғау саласы сендерге қазіргі таңда ойланатын уақыт келіп тұр қазіргі таңда. Бұл жүйе халық өту керек, халық жағы өту керек, халық жағы өту керек жігіттер. Халық қаласа қан жүйесін сояды демекші. Халық қалады ма, халық көтерілді ма, толқыды ма, бітті. Тоқтата алмайсыңдар халықты ешқашан, халыққа қарсы шықпаңдар ешқашан.
Халқа қосыңдар, халқтың мүддесін қорғаңдар сендер. Халқыма қызмет етіңдер, антарыңа берік болыңдар, қорғау саласы. Антарыңа берік болыңдар, антұрған болмаңдар. Ертең күні халқтың қарғысына қалып, ертеңгі сендердің аттарыңнан өрбейтін ұрпақтарың ауру, сырқау, әдеп қарғыс деген қоймайды. Сондықтан халқа қосыңдар, қорғау саласы. Қадірлі бүгінгі жиынға шекара ауданы болғандықтан жағдайды білмегеніміз де мүмкін. Кейде азаматтар қызуқандылықпен жаңа артықта сөз айтып жатыр. Біз әділдікті жақсы көретін адамдардың қатарындамыз. Қандай қызметте жүрсек те әділетсіздікті мен де көрдім. Бірақ әділдік жеңген. Қазір Құдайға шүкір елдің арасында сыйға құрметке бөленіп жүрген апайларымның бірі боламын. Бүгін осыны мен YouTube-тан көріп көрейін, білейін, көзімді жеткізейін, айтатын жерде біз айтатын сөзіміз айтайық деп келдім. Көп сөздеріңізге қарап, әрине, Қытайда жатқан мұсылмандардың мынандай қатты қинауға түсіп жатқаны біздің де жүрегімізді ауыртады. Бірақ осының барлығы мемлекеттік деңгейде шешілетініне мен сенімдімін. Ал енді мына қашып келген екі азаматқа сеніп тұрмыз. Дегенмен мына жағдай шекара болғандықтан Қытай үкіметінің саясатына ешкімнің көзі жетпейді. Қандай оймен жіберіп отырғаны. Біздің арамызда қазір оралман деп келіп ап, өзінің жаңа Қытайына жұмыс істеп жүргендерді білеміз. Бірақ өкінішке орай олардың бәрін ұстау дәлелдеу өте қиын. Ал енді Қытайлардың жаңағы азаматтық алып жатқанына біздің де жүрегіміз қан жылайды. Ертеңгі күніміз қалай болады? Бұл Қытайдың жаңағы халқының көптігі, біздің Қазақстандағы мұсылмандардың әсіресе қазақтардың аздығы біздің де жүрегімізді ауыртады. Болашақ үшін, келешек үшін біздің де жүрегіміз ауырады. Дегенмен ағайындар, кішкене сабыр сақтаңыздар. Бұл шекара 61 жылы ашылғанда сол Қытайдағы қандастардың көбі келген. Солардың рухы өзгерді. Ал қазір қазақ жаман емес халқы. Бірақ екі азаматтың жаңағы жағдайына біз де жүрегіміз ауыртады. Круто этот микрофончик-то. Вы... Ол құтырып, біздің қазақ тұрып, оның артынан үлкен іс қозғалған бәріміз білеміз ғой. Ол халықтың күшімен бірікті. Қазір де мына осы қара халық, біз өзіміздің ақылымызға, білімімізге сеніп, екі азаматымызды елімізге қалайда алып қаламыз. Мен тек айтарым, халыққа жалықпаймын, саясатпен айналсыңыздаршы. Біз саясатпен айналыспасақ, саясат бізбен айналса. Заңды түсінейік, біз демократиялық зайырлы мемлекет болып жарияланғанбыз. Демократия деген сөз. Демос, халық, кратос, билік, яғни халық билігі. Ел аузы дуалы дейді қазақ айтады. Халық айтса қалып айтпайды дейді. Бізден асқан дана халық жоқ әлемде. Біз өз елімізде әділдікті орнататын біз. Шындықты орнататын біз. Біз қандаймыз, басшымыз сондай. Сондықтан да халық, біз ақылды болайықшы. Сол кезде біз басшымыз ақылды болады. Ал енді жауға шапсаң тойып шап дейді. Бәріміз тойып алайық, үзіліс екен асханаға барайық, бір біріміздің уақытымызды құрметтейік. Күш бірлікте ағайын. Репликами люди уходят из здания, сюда. Они опять очередной раз прерывают трансляцию. В 4 часа напоминаю оглашение. Подключайтесь, смотрите эфир. Завершай.